بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا قبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمت كرر من قوم الله تعالى بارش اسم قابل يتب كندير مزد خير لا يلديت كم بوسن ونكي بقنق بزدن واقص تخرب مز جلبة яғни олы жаратушы алла тағала адам баласына берген яғни бойымызға сіңірген қасиеттерінің бірі бұл кешірімді болу яғни пайғамбар ал айтқандай алла таала кешірімді және кешіргенді жақсы көреді деп яғни пайғамбар алейхи саламның өзі дұға жасағандарға айтылады яғни пайғамбарымыз алейисала уассалам дұға жасағанда айтады ия рабби сен кешірушісін, және кешіргенді жақсы көресін деп міне сол себептен адам баласы бұл өмірде пендешілікте бірін бірімен келіспей қалған жағдайда кез келген мәселеде адамдар бірін бірін кешіре білсе иншалла алланың құзырында да адам баласының алатын сыйы бөлек екен яғни yani, бір мысалға келтірсек пайғамбар алейхил алам заманында ол кісі мынау ислам дінін тарқатып жатқан кезде көптеген мушириктер yani, пайғамбар пайғамбарымызға көп зиян келтірді жүретін жолыны тасын таста деген сияқты осындай бір зұлымыз жасаған кезде сахабалар сұрады ия Расулла, ә, сіз сізге осынша бір залымдық осындай бір қиянат жасап адамдар үшін дейді бір Аллахан жайып құдайдан тілеп бір лағынет тілемейсіз бе деген кезде пайғамбарымыз айтады жоқ мен бұл дүниеге лағынет айту үшініміз, рахм, yani, рахм, үшін емес рахым яғни алланың үшін келгенмін яғни пайғамбар алейхиасалам осы сияқты көптеген адамдар пайғамбарымызға бір қиянат жасаған кезде кешіріммен қарады тіпті жаңағы өзінің ағайыны хамзанды өлтірген адамға пайғамбар алй кешірім беріп берген. жалпы ғалымдарымыз айтқандай яғни адам баласы сізбен бен біз ұлы жаратушының кешірімінен үміт ететін болсақ онда сіз бен біз өзара өз өзімізді кешіргеніміз жақсы екен яғни бұл дүниеде бір біріне кешіріммен қараған адамды алла тағала өте жақсы көреді деген екен міне сондықтан құрметті жақсылар ә, бұл кешірум мәселесінде көптеген мәселелер бар иә соның бірінде пайғамбарымыздың ә, бір хадисінде алла тағала қасиетті құранда бейлі, уа мұхаммад сен кешірімді бол және жақсылықты бұйыр дейді түсінбейтіндер қараңғылардан теріс айналып кетті дейді яғни оларды кеш көңіліңе алма шүбахасыз алла ізгі жандарды жақсы көреді яғни кешірімді болғандарды алла тағала жақсы көреді дейді яғни әрбір түсінген адам үшін пайғамбарымызға айт түсіндір деді ал енді бұл нәрсені түсінбеген адамдарға пайғамбарымызға теріс айнал деді міне сол сияқты ә, тағы -та бір аятта алла тағала біреу бір жамандық істесе немесе өзіне зұлымдық жасаса сонда кейін алладан жарылқау тілеп кешірім сұраса алланы аса жаралқаушы ерекше мейірімді ретінде табады дейді яғни yani, алла тағала ғафур рахим яғни yani, ә, барлық мәселеде пенде адам баласы өзінің бір жасаған кемшілігінде алладан кешіретін болса шын ниетте алла тағала әрдайым кешіруге дайын екендігін ұмытпауымыз керек сондықтан құрметті жақсылар пенделікпен кейде бір арзымас сөзге кейде бір азмас дүниеге бірін бірімізге жүздеспей ә, бірін бірімізге жаңағыдай бір кешіріммен қарай алмайтындай бір жағдайда барып қаламыз бірақ ойланып қарайтын болсақ өмірде одан да маңызды дүниелеріміз өте көп екен сондықтан да арзымас дүние арзымас жаңағыдай бір сөздер мәселе болып жатса әрине кешіріммен қарағанымыз абзал екен міне пайғамбар алейхи салату сүннетінен деп көптеген ғалымдар айтып жатыр бір аятта алла тағала раббыларының кешіріміне һәм шынайы тақуалар үшін әзірленген кеңдігі жеті қат аспан мен жердей болған жұмаққа асыға ұмтылыңдар нағыз ізгілер кеңшілікте де таршылықта да алла жолында садақа бергендер және ашуын және білгендер және адамдарға кешірімді болғандар шүбахәсіз алла ізгі жандарды жақсы көреді дейді яғни бұндай жандар үшін алла тағаланың әзірлеген жұмағы жәннаты бар екен иншалла алла тағала сол жұмақта жәннатта болуымызды нәсіп еткен болсын. баршамыз шама шарқымыз келгенше жалпы пайғамбарымыздың бір хадисте айтылғандай адам баласы ашуын жұтып және оны ұмытып кететін болсақ инша таала тағала сіз бен бізге осындай бір жұмақта оның ішінде берілген ұлық нығметтерді уәде етіп жатыр сол ұлық нығмет үшін сіз бен біз қашанда айналамызда кешіріммен қарап түсінішілікпен қарағанымыз абзал екен алла баршамыздың ғибадат құлшылықтарымызды қабыл етсін иә қияметтің күнінде алла тағала сол пайғамбар жанында жәннатты ә, нәсіп еткен болсын еліміз тыныш жұртымыз аман болсын ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатух